Әріптестерге алғысымызды айта отырып, бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін 18 қаңтар, сәрсенбі. 1978 жылы дәл осы күні Жұлдыз журналы Халықтар достығы орденімен марапатталды. Ал 1992 жылы Сөздің пірі Сүйімбай атты ғылыми танымдық фильм жарық көрді. 18 қаңтар күні әлем және ел тарихында болған ірі оқиғалармен тілшілер таныстыратын болады. Жүз он алты жыл бұрын қазақтың халық ақыны Әбдіғали Сариев туды. Бір мың тоғыз жүз үшінші жылы дәл осы күні қоғам қайраткері Құсайынбек Әміров дүние есігін ашты. Бүгін жапон актері және кинорежиссері Такеши Китананың туған күні. Бір мың тоғыз жүз алпыс екінші жылы 18 қаңтарда грузин және ресей әншісі Тамара Гварцетели өмірге келді. Қырық жеті жыл бұрын Жандарбеков атындағы Жетісай қазақ драма театры Бейімбет Майлиннің жалбыр спектаклімен шымылдығын ашты. Әлемнің барлық елінде таңғасқа міндетті түрде жұмыртқа ұсынылады. Бұл тағамның пайдасы да мол екенін біз жақсы білеміз. Ал сапалы жұмыртқаны қалай таңдау керек? Бұл сұраққа тілшілер жауап іздеп көрді. Ендеше бейне материалға назар аударайық. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, бұл жаңа күн бағдарламасы тұтынушы әліппесі Айдары. Біз сіздерге бүгін көпшілік назар аударай бермейтін жұмыртқа және оның түрлері жайлы айтатын боламыз. Жұмыртқа дәмді де нәрлі тағам. Оның құрамында амин қышқылдарының барлық түрі кездеседі. Ортасындағы сарыуызы майлар мен минералды заттарға және А, Б, С дәрумендеріне бай. Жұмыртқа сарыуызының түсі құстың қоректенген жемі мен жұмыртқа басу маусымына қарай өзгеріп отырады. Жұмыртқаның пайдасы көп қой. Бір жұмыртқа деген әгі баяғы айтататын 100 грамм етінің несін әгі калориясын береді деген. Сондықтан жұмыртқаның пайдасы өте көп. Сол балалар жұмыртқа деген ол пайдалы нәрсе, чистый, натуральный әгі продукт деген. Сол әгі бағасы қанша болса да сол келіп, ішін арзандау болды ма деп қарап-қарап соны алдықтамыз. Жұмыртқа ұзақ сақтауға келмейді. Қабығындағы саңылаулардан ауа мен зиянды микробтар еніп, оның жылдам бұзылуына алып келеді. Өнімді құрғақ, температурасы 2 градустан төмен емес, қоңыр салқын жерде сақтау керек. Дұрыс сақталмаса, ақ уызы сұйылады да сары уызы қалқып, қатты қабыршығының ішкі жағына жабысып қалады. Жалпы бұл жұмыртқаны нанығы аламыз. Басына ең бастысы денсаулыққа пайда. Ертеңмен омлет жасасақ та, ешінші жасасақ та пайдалы кальций болады ішінде. Сонымен денсаулыққа да пайда жұмыртқа деп солай. Аталмыш өнімді құндылығы жағынан диеталық тағамға қосуға болады. Оның жарамды немесе жарамсыз екенін білу үшін жоғары жағынан алақанмен жауып тұрып, жанып тұрған шамға тақау керек. Себебі бұзылған жұмыртқадан жарық мүлдем өтпейді. Пісірілген түрінің ақуызы адам ағзасына тез сіңеді. Күнделікті қолданатын өнімдердің бірі жұмыртқа. Мен осы жолын басқарамын. Бұл жұмыртқаның сынығы, жарығы болмау керек. Біз оны міндетті қарап отырамыз. Ротация жасап, себеттерге күнделікті шығарып отырамыз. Тұрмыста жұмыртқаның қолданыс аясы өте кең. Оны қарапайым қуырып немесе асып жеумен қатар нан илеуге де қолданады. Сондай-ақ етпен және көкөністермен бірге араластырып тағам әзірлеуге болады. Сауда орындарында қоңыр түсті жұмыртқаның да түрі кездеседі. Айырмашылығы тек қабығының қаттылығында және ұзақ сақталуында. Көлемі, пішіні көп жағдайда құрамындағы цитоплазмадағы сары уыздың мөлшеріне қарай өзгереді. Жұмыртқаны адам күнделікті өмірде жиі пайдаланады. Алайда оның құрамында B1, B2 секілді пайдалы дәрумендер бар екенін бірі білсе, бірі біле бермейді. Жұмыртқаның әр түрлілігіне байланысты олардың салмақтары да неше түрлі болып келеді. Станислав Фролов, Бексұлтан Нұрланұлы, жаңа күн.
Олжас Тоғымбет оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген модель, актер. Отандық және халықаралық сән үйлерінің бірнеше мәрте бет-бейнесі атанған Қазақстан Fashion Week сән апталығының модель ретінде тұрақты қатысушысы. Түсірілімі аяқталған «Тақиялы періште 2» фильмінде басты рөлді сомдайды. Олжас, қайырлы таң. Қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Енді сіз келбетті, сымбатты жігіттердің бірісіз еліміздегі. Жалпы спортпен айналысатын шығарсыз? Иә. Қайтырым мен? Волейбол, баскетболдан басқа бойыңыз өзің білеміз? Жоқ. Қазір кроссфитпен айналысамын. Спортзалға барасыз? Иә. Тек қана спортзал қазір. Таңертең ұйқыдан тұра салып бірден кроссфит? Спортзалға барасыз? Жоқ, әр қалай. Уақытқа байланысты. Бәрекелді. Олжас, сен сән әлемі мен кино әлемін қатар алып жүрген өнерпазсың. Осы екі саланың қайсысы жаныңа жақындау? Сән әлемі ол хобби сақты болған алдында. Бірақ сосын біраз пиар жасалғаннан кейін профессионалды тұрғыда болып кетті. Кірісіп кетті кәдімгі. Yeah, байқамай қалдым. Себебі әр жаққа шақырды, әр жобаға сонымен профессионал дегеннен кейін сонымен әрі қарай кетіп қалдық. Бірақ ең бастапқы қадамым ол кино әлеміне өту керек болды. Сол арқылы өттім. Сән әлемі арқылы кино әлеміне өткендіктен екі саланың екеуі де жаныңа ерекше жақын әрі ыстық. Иә, иә. Бірақ енді ана сән әлемінен бастаған екен, ол жақты да алып жүрмін. Себебі ұнайды өзіме, хобби ретінде. Бәрекелді. Кино әлемі демекші, жақында «Тақиялы періште» кинофильмінде бір үлкен рөлді сомдап шықтыңыз. Иә. Сол рөл туралы... Кинофильмнің жалғасында. Иә, иә. «Тақиялы періштенің» жалғасы ғой. Иә, иә. Сол рөл туралы айтып берсеңіз, кімді сомдадыңыз және өзіңізге ұнады ма, несімен ұнады? Алдындағы бірінші бөлімде Тайлақ атаны үйлендіреді ғой. Ал енді Тайлақ атамыз өзінің немересін үйлендіреді. Менің тұлғам ол немере, Тайлақ атаның немересі, магистрант. Кемек Бастрюл. Есімі? Ансар. Ансар. Иә. Бастрюл магистрант, 28-30-ға келіп қалған, өзінің деген арғарай. Бойдақ, докторантураны қорғаймын, ары қарай солай профессор болам деп жүрген жігіт. Жігіт, иә. Тақиялы аңсар ғой сонда. Иә. Үйлендіңіз ба фильмде? Фильмде үйлендіңіз ғой. Соңына таман үйленеді. Өзіңіз қалаған? Біраз жүрдім дейсіз. Бірақ енді ол жерде оқиға былай да, үйленгісі келмейді, сол себепті достар оған көмектеседі. Біраз шет жағын айтып кетейін, жалған келін әкеледі, сосын тағы біреумен танысады, басқа ұлттан да алып келмекші болады, басқа ұлттан жаңағыдай апасымен таныстырады. Тек үйленбес үшін. Бірақ ең басты үйленбе үшін, себебі өзінің мақсаты бар ғой, профессор болам деген сияқты. Сонымен ары бері жүрген екен Тайлақ ата өзінің бір доктор оған бір диагноз қояды. Бірақ ол шын емес болып шығады. Бірақ Тайлақ атамыз сонымен тез-тез немере көрем деп сонымен үйлендіріп енді сол оқиға туралы. Фильм желісі өте қызық екен. Сонымен бұл рөлге қала айта беріңіз. Дегенмен мен білгім келіп отыр, Тайлақ жеңді ма жоқ аңсар жеңді ма? Әлбетте аталарым жеңеді. Тайлақ ата жеңеді ғой. Бәрекелді. Мына рөлге қалай іріктелдің? Осы туралы айтып берсең. Иә, басында мен естідім ғаламтор желісінде осындай жоба болатынын. Мен сонымен бағымды сынап өзімнің портфолиомды жібердім. Сонымен звондайтын шығар деп ойладым. Сонымен звондады екі аптадан кейін. Сені режиссер көргісі келіп жатыр деп. Сонымен режиссермен келістім, сөйлестім. Жаңада кастинг болды, видео проба. Сонымен кетіп қалдым. Екі күннен кейін продюсер шақырып жатыр деп. Продюсер шақырып жатқаннан кейін бір үміт болды енді. Келсем енді таңдалдым. Өтіп кеттіңіз дейді. Yeah. Ал бұдан басқа қандай кино туындылардан көруіміз мүмкін сізді? Біраз сериал жобалар болды. Сериал «Айжан», «История одного отката». Енді ең басты сомдаған бірінші жобам, ең үлкен ол голливудтық телесериал «Марко Поло». Сол жақта біз қаншалықта былай главный роль, екінші рөлден көрінген жоқпыз, бірақ эпизодта болдық. Жарты жыл контрактымен барып келдік, өте үлкен тәжірибе алдық. Үлкен жобаға қатысқан екенсіз ғой. Керемет, сәттілік, тамаша. Рахмет. Ал енді рөлге қалай дайындаласың өзің алған кезде? Көбінесе жаттап, күйзеліп. Ол режиссерға байланысты қандай саған тақырып қояды. Мысалы, актердің жаңағыдай осы жобаның бір мінезі құлқы болады. Соны зерттейсің, соны оқисың. Біраз голливудтық киноларды қараймыз.
сосын ескі кинолардан қараймыз, кім қалай ойнайтын. Содан бір тәжірибе алып, өзіңнің бір деген мінезіңді шығарасын. Көбінесе режиссердің өзінің бір несіне байланысты. Талабына. Yeah, талабына байланысты. Қойған мақсатына сәйкес. Yeah. Үлкен еңбекпен келетін дүние ғой. Yeah. Жаңа жоғарыда айтып өттік қой, сән әлеміне, жалпы сіз басында сән әлеміне, одан кейін кино әлеміне келдіңіз. Yeah. Жалпы осы өнер әлеміне келуге сізге не түрткі болды? Қалай келдіңіз? Енді өнер ғой оның барлығы. Иә. Yeah. Маған түрткі болған ол достарым. Бірақ кішкентай кезімнен арман болған үлкен бір актер болам деген. Бірақ студент кезімде кастингтерді ары шарладым, бері шарладым, сонымен массовкаға да алған жоқ, менің кемес шары деп ойладым. Өз мамандым филология, араб тілі мамандығы, соны бітіріп, өз мамандығымен жұмыс істеп жүрдім, сосын банк саласына ауыстым. 27-ге келген кезде әнші достарым кастингке барсай деді, фактураң келіп тұр, жоқ, мен кемес дедім. Жұмысым жақсы деп не алып жүргем, сонымен олар клипке шақырды өздерін, сонымен тағы бір клипке шақырды, сонымен басталды, басталды. Сосын модельный агентство шақырды. Енді осы бақ келген шығар деп, былай екеуінде алып жүрдім ана жұмысты да. Сонымен Марко Поло шақырған екен, жұмыстан шықтым, кәдімгідей түбегейлі. Иә, бет бұрыш жасадыңыз. Дұрыс, биылғы жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Бұл қазір біз сериал бітіріп жатырмыз. Орысша аты «Время», қазақша «Уақыт» болады, криминальный. Орыс тілінде ме? Иә. Иә, орыс тілінде. Өзіміздің үлкен актерларымыз сомдап жатыр ол жақта. Басты рөлде Жанбай Жанбаев, Азиз Бешенәлиев, мен бұйыртса. Енді жақсы бір жоба болайын деп отыр, басқа сериалдарға ұқсамайтындай. Себебі сценарийдің өзі де бір кәдімгідей олай шатасқан, кәдімгідей көрерменді бір басынан аяғына дейін кәдімгідей шатырман оқиға толы. Иә, басынан аяғына дейін кәдімгідей ұстап отырады. Ұстап отырады. Режиссер Дима Қырықбаев, сценарийін жазған Мейірхан Шерниязов, патрульде түсіп жүрген өзіміздің досымыз. Бәрекелді, мінекей студияға келіп, осындай әдемі жаңалықтарыңызбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Ал енді бағдарламаның қағидасы бойынша көрермендеріңізге айтар таңғы тілегіңіз болады. Жарайды, сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Ал сіздерге тілейтінім ол әрқашанда жақсылық болсын, дастарханыңыз түйедей үлкен болсын, өмірдің пәктігін, арманның ажарын тілеймін сіздерге. Әрқашанда күлкілеріңіз езуден қайтпасын. Бәрекелді, көп рахмет. Біздің бағдарламамызды әрмен қарай бейне материал жалғастыратын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар. Тұмау жұқпалы әрі қыс мезгілінде өте қатты үдей түсетін ауру түрі. Сондықтан дәрігер мамандар қай-қайсымызға болсын үнемі сақ болуымызды ескертеді. Кішкентай балалардан бастап орта жастағылар мен қарт адамдарға дейін аталмыш дертке шалдығу мүмкіндігі жоғары. Ақ халаттылар кеселдің алдын алуда тұмауға қарсы егу мерзімінен қалыс қалмау керектігін бас айтады. Қыс мезгілі келгеннен бастап суық тию және тұмау ауруы өршейтін оларас. Бұл тұмаудың алдын алу процесі өте көп және жолдарда өте мол. Ең басты тұмаудың алдын алу жолы ол егу, вакцинациялау. Яғни ол сентябр, октябр айларында басталынады. Онан соң біздер және халық болып тұмаудың алдын алу шараларына аса мән беруіміз керек. Әсіресе қыс мезгілінде қардың түсіп күннің суығы тұмау тию қаупінің арта түсетінін еске салады. Негізінде тұрғындар күнделікті өмірде қарапайым ескертпелерді елемеу салдарынан тұмауға жиі шалдығатын көрінеді. Сақылдаған сары аязда жеңіл желпі киініп, ауруды өзімізге өзіміз тілеп алғандай жүреміз. Ең арысы көшедегі тастай суық орындыққа отыра саламыз. Денемізге суық өтеді ау дегенді ойламаймыз да. Алайда аурудың алғашқы белгілері денеге суық өтуден басталады емес пе? Сондай ақ бас киімсіз жүреміз. Құлақ пен мұрнымыз қызарады. Қарса да, бастың тоңғаны шытатпаса да мән бермейтіндер көп. Жылуынан суы деген сөз осыдан шыққанға ұқсайды. Балаларға және жас жеткіншектерге келсек, олар мынау сыртқы киім, бас киім кимеу, жеңіл жаңағы киім киіп сыртқа шығып кету, дұрыс тамақтанбау, осы мәселелерде пайдаланбаған ережелерін сақтамаған адамдар көп ауырады.
орта жастағы адамдарға шо отыратын бөлмелерінде көбінесе жаңағы жиі желдету, сонан соң уақытысында тамақтану, тамақтану мәселесіне де өте көп мән беру керек. Себебі қазіргі жағдайда барлығы газдалған сусын, немесе жаңағы қолдан дайындалмай сатып алған жаңағы тамақтану деген мәселес өте проблемді болып тұр ғой. Жөтелу, түшкіру сияқты алғашқы белгілері біліне бастағанда дер кезінде ем қабылдамай жатамыз. Салдарынан ауруханадан бір-ақ шығамыз. Статистикалық мәліметке жүгінетін болсақ, тұмау ауруының 38% қыс мезгілінде туындайтын көрінеді. Әсіресе жүкті әйелдер мен кішкентай балаларды баса айтып өтсек болады. Жалпы арамызда жайғана тұмау екен деп елемейтіндер көп бұл күнде. Нәтижесінде дерт асқынып, өзге қауіпті ауруларға бой алдырамыз. Үй жағдайында емес, алдымен дәрігердің қабылдауында болу керек екеніңізді қаперіңізде ұстаңыз. Егер ауырып қалған жағдайда, ол міндетті түрде өздігінен емделмеу керек. Міндетті түрде дәрігерді шақыру керек. Және де дәрігердің кеңесімен, дәрігердің нұсқауымен ғана емделу керек. Себебі, егер әр адам тұмаумен ауырып, өздігімен үйде емделетін болса, тұмаудың асқыну жолдары өте көп. Себебі, мұрын шырышында болған вирусты инфекциялар, ол дер кезінде, 1-2 сағаттың ішінде, ол трахея, бронхаға және өкпенің тканьдеріне кетіп қалады. Я, тұмау екен дейміз де жүре береміз. Дегенмен, оның алдын алу шараларына мән бермейміз. Сондықтан, болдырмаудың, дертке шалдықпаудың жолдарын қарастырып, ауырмайтын жол іздейік ағайын. Мөлдір Бегімбет, Роман Ван, Станислав Фролов, Жаңа күн. Волейбол аса пайдалы спорт түрі екені әмбеге аян. Ал бұл спорт түрін тез меңгерудің қырсыры неде? Студия мейманы жаттықтырушы Қайрат Есенбердиев пен бірге осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Қайырлы таң, Қайрат. Қош келдіңіз. Жалпы баланы волейболға бейімдеу үшін қанша жастан бастау керек? Бейімдеудің өзін. Енді жалпы баланы волейболға бейімдеу үшін 10-11 жас аралығында. Бұл дегеніміз 4-5 сынып оқушылар. Бұл жерде волейболға бейімдеу ғана емес, тек қана бараса бейімделіп ойнап кету емес. Бұл жерде психология жағынан, физика жағынан қабілетін біліп баланың, сонан кейін барып сатысымен ары қарай. Психологиялық жағын қалай білесіздер сонда? Баланың топта қалай жұмыс жасайды бір-бірімен. Мысалға, ол волейбол деген команда ойын болғандықтан, бұл топ ойыны. Бір құрамада 12 адам болады. Соның ішінде бір-бірімен қарым қатынас қандай екен. Байланыс қандай екен сол арқылы. Сонан кейін физикалық қолысы қандай баланың, қабілеті қандай қалып. Осы волейбол ойнайтындардың көбісінің бойы ұзын болып жатады ғой, соған қарастырамын. Дұрыс айтасыз, бұл негізінде волейболды бойы ұзындардың ойыны дейді. Негізінде оның ішінде байқасаңыздар, өзіңіз волейбол көрсеңіздер, ішінде екі ойыншы болады, либеро деген, бояласа. Бұлар киім түсі де бөлек болады, бұлар тек қана артқы жағында жүреді. Бұлар шабуылдамайды, бұлар тосқауыл қоймайды, қорғаныста ғана жүретін адамдар. Бұларды шексіз ауыстырып отыра береді. Зарман аға екеуміз барсақ қорғаныс саласында. Волейбол спортының зиян тұстары бар ма? Енді спорттың әр қайсысы болмасын зиян тұстары болады. Неге десеңіз, ол жаттықтырушыны дұрыс тыңдамай, айтқан тапсырманы дұрыс орындамаса, жарақат алып қалуы мүмкін. Мысалға, волейболда көп кездесетін жағдай мына саусақтар қайырылып кетеді. Сонан кейін тосқауыл қойған кезде жерге дұрыс түспеуі, сіңірі созылу. Сонан кейін ең жарақаттың негізі кеңінен тараған түрі бұл Минск дейді ғой, мынада тізесінен тізерлеп отырып көп қабылдайды ғой. Сол себептен осы жарақаттар дұрыс бағыт беріп жаттықтырушы айтса, мындай жарақаттардың алдын алуға болады. Ал бізде елімізде бар ма сондай волейболға үйрететін? Біздің елімізде енді жоқ деп айтуға болмайды. Осы Алматы қаласындағы мына достық кешенінің өзінде біраз үйірмелер бар. Мына көптеген ауыл аймақтардың спорт кешендері ашылып жатыр. Бірақ енді бұл жерде тек қана мамандар жетіспей жатыр да, нақты үйрететін жаттықтырушы жоқ. Айта кетсе, мына Шығыс Қазақстанда Алтай командасы бар волейболдың. Содан түрік елінен келген азамат жаттықтырушы болды. 2 жылда нәтижесі керемет болды. Қазақстан чемпионатын ұтып алды. Кубок Қазақстанды ұтып алды. Міне сондай білікті мамандар болса,
бізде нәтиже көрсетуге болады. Ал енді мұндай жасөспірімдерді қатыстыру үшін, мысалы, үйірмеге қатыстыру үшін қанша ақша төлеу керек? Енді ол әр салада, әр жағын, әр мінеде, әр қалай шығар. Әр бүлкеде, әр қалада. Бүлкеде. Мысалға, Алматыда 10-15 мың көлемінде шығар айына. Айына. Енді біздің мектеп саласында негізінде қосымша үйірме беріледі. Ол жерде тегін. Ол жерде тегін. Ол жерде тегін. Ал енді ол былай жеке мамандар дайындайтын шығар. Бәрекелді, біздің енді сіздің мына сөздеріңізден кейін үмітіміз жанды, екеуміздің біз мүлдем волейболдан бас тартқан адам едік, Гүлбаршын екеуміз, бойымыз аласа болғандықтан. Ал енді сіздің мына сөзіңізден кейін волейболға әбден қатысуға мүмкіндігіміз бар екенін білдік. Студияға келген қорғаныста жүретін болдық. Одан арт жақта студияға келіп, мынау волейбол туралы біздің мағлұматымызды кеңейткеніңіз үшін бірден бір алғысымызды айтамыз. Рахмет сізге. Шоу-бизнес өкілдері таңғы асқа қандай тағам дайындайды? Олар таңғы ас барысында қандай әңгіме айтады? Жаңа күннің тілшілері шоу-бизнес өкілдерінің таңғы кофеге шақырады. Назар аударайық. Арайлап атқан жаңа күннің жылуы жүректеріңізді жылытсын. Бүгінгі күн кешегіден де керемет, ал сіз кешегіден де ақылдысыз. Біздің таңғы кофе айдарымыздың алғашқы қонағы қазақтың сымбатты жігіті Олжас Әлжанов. Таң шуақты болсын, Олжас, қош келдіңіз. Нешеде оянасыз? Қайырлы таң. Таң керемет атып, керемет көңілмен, жаттығумен, алға қойған мақсаттарымды орындалуға септігіммен керемет көңілмен оянамын. Сіздің өміріңізде спорттың алар рөлі зор екенін білеміз. Қанша жасыңыздан бастап спортпен шұғылданасыз? Жаңағы ең қызығы 3 жасымда мен кішкентай кезімде гирлар көтеріп кететінмін. Сол кезде ағам айтушы еді, осы балаға бір спортсмен шығар. Содан бастап жүзумен ең бірінші айналысып бастадым, ол 7-ші сыныпта. Және де тағы бір айтатын жайт, өзімді айтып кейін мақтанғаным емес, мен армрестлингтен кезінде бір Азия чемпиондық деп өзім білмей жатырмын. Қойған мақсатына тайсалмай жететін жігіттердің қатарынан екенсіз, өмірдегі ең үлкен жетістігіңіз? Ең басты қазір өмірде мектеп табалдырығын бітіргеннен кейін университет табалдырығын аттанған кезде мен грантқа түскендім, ол өзімнің ең бір жақсы жетістіктерін бірі деп ойлаймын. Жүзуден мен ошайтқанда кандидат мастер спорта дейді, сондаймын. Мен өзім Алматы энергетика және байланыс университетін бітірдім. Жылу энергетика мамандығын бітірдім. Және 5 жыл инженер болып жұмыс істедім өзімнің мамандығым бойынша. Қазір жақын арада жұмыстан кетіп, өзімнің жеке кәсібімді және де өзімді дамыту ойында жұмыстан шықтым. Актерлік қабілетім кішкене шыңдап, тележүргізушілік қабілетімді. Голливудты Олжаспен не байланыстырады? Голливудпен нақтырақ айтсақ, Лос-Анджелес пен Лас-Вегас қалаларында біз болдық. Кинопаркпен бірлесе отыра, Ерлан Бұқарбаев ағаларымызбен бірге отыра, біз CinemaCon деген бір фестиваль бар. Сонда бардық, бүкіл америкалық жұлдыздардың бәрін тікелей сізбен сұхбаттасқандай көріп, танысып, сондай мүмкіндік болды. Ал қазақ фильммен ше, отандық туындылардың қайсында өнер көрсеттіңіз? Қазақ фильммен мен әрине кино байланысты. Кино саласы байланысты, өйткені менің жан дүнием ол киноға жақын. Барлық қызығушылықтан ең басты менің ұнататын ол киноға түскен. Осы соңғы шыққан Шекара шебінде телехикаясында басты кейіпкерлерін бірін сомдадым. Құдай қаласы екінші маусым түсіреді деген үміттеміз. Оған дейін Адасқандар деген телехикаяда мен Мұхит деген басты кейіпкерлерін бірін сомдадым. Ол жаңағы ресейлік Кузя деген бір актер бар. Кішкене жындылау, бір добы, үлкенде ақылсыз бір универ деген сериалда. Сондай бір қазақша бір типті Мұхит деген кейіпкерді сомдадым. Инженер болып жұмыс жасағаныңызды білеміз. Бір емес 5 жылдай жұмыс жасапсыз. Жалпы инженер болып жұмыс жасау қандай екен? Қашан осы саладан кету жайында шешім қабылдадыңыз? Енді 4 жыл тер төгіп оқығаның беке кетпесін деп жұмыс істеп көрейін дедім. 5 жыл жұмыс істегеннен кейін түсіндім, ол менікі емес. Өйткені күнде таңертең жұмысқа бір қалаусыз бару деген өзі де бір қиын мәселе. 2017 жыл сіз үшін үлкен шешім қабылдаумен басталыпты. Қойылға қойып отқан жоспарларыңыз? Енді 2017-ге кәдімгі жоспарлар көп.
ең басты, басты мәселерінің бірі ол отбасы ұру жоспар. Одан кейін, егер де творчестволық жағының айтын болсақ, Құдайға шүкір, қазір бір жаңа толық метрлік кинолар бізбен бірге қазір ақылдасып, кастингтерін өтіп жатыр. Ақыл тоқтатқан ер азаматтың қоғамға деген бір сұраныстары, бәлкім талаптары бар ма? Көп деген мүмкіндік шыны керек бар. Жұмыс істеймін деген адамдарға, азаматтарға шыны керек көп деген мүмкіндіктер бар. Ол ашатын болсаң, жеке кәсіпіңде өнер болса, өнер барлық салада біздің мемлекетімізде кәдімгі қол ашық. Сондықтан да тек қана мемлекетке сеніп отырудың қажеті жоқ, менің ойымша. Жұмыс істеу керек, іздену керек, талаптану керек. Сонда ғана өз мақсатыңа жетесің, жоспарыңа жетесің деген. Ел ағаларының ішінен кімді үлгі тұтасыз, ал актерлардың ішінен ше? Ел ағаларымыздан енді Иманғали Тасмағамбетов ағамыз, менің ойымша бір үлгі тұтар азаматтардың бірі. Әрине ел басшымыз, актерлардың арасынан Еркебұлан Дайыров мен үшін бір керемет те ағаларымыздың бірі. Таңғы көңіл күй үшін көрермендерімізге арналған кәдесіңіз болса, мархабат. Абай атамыздың шумақтары: біреудің көркі бар деп жақсы көрме, лапылдақ көрсе қызар нәпсі келме. Әйел жақсы болмайды көркіменен, мінезіне көзің жетпей көңіл бөлме. Рахмет. Күні бойына жағымды көңіл күй сыйладық деп ойлаймыз. Несібелеріңіз молынан бұйырсын. Бізбен бірге болыңыздар. Фариза Байелі, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Бағдарламаны әрмен қарай әріптестерімен жалғастыратын болады. Ал жаңа күн сүйінші жаңалықтарға толы болсын. Жүздескенше аман болайық ағайын.